Шымкент қаласының полиция қызметкерлері көлік ұрлаумен айналысатын қылмыстық топты құрықтады. Өткен жылдың соңынан бері бірнеше азамат Аль-Фараби полиция бөліміне хабарласып, көліктерін ұрланғандарын айтқан. Осы факті бойынша тәжірибелі тәртіп сақшыларынан арнайы топ құрылып, соның нәтижесінде 3 күдікті ұсталды. Криминалдық полиция қызметкерлерінің шұғыл іздестіру шараларын жүргізгеннің нәтижесінде Шымкент қаласының тұрғындарынан тұратын бір топ азаматтар ұсталды. Олар Шымкент қаласында аулалардан автокөлікті ұрлаумен айналысып жүрген топ болатын. Қазіргі таңда бұл топқа 4 қылмыс дәлелденіп отыр. Пятница күні бір жарым уақытта бардым. Өзім кілтті ашып, ішіне отырып айдап кеттік. Қаратөбенский шоссеге апарып қойдым. Қандай машина? Лексус. Джип па? Иә. Соны қойып кеттім. Одан кейін ертесіне воскресенье айдап кетуге барған кезде ұсталды. Қылмыстық топтың мүшелері Нұрсәт шағын ауданынан 2 автокөлік, Отырар ауданынан 1 және Забадам елді мекені маңынан 1 автокөлікті ұрлап кеткен. Соңғы ұрланған көліктің ішінде иесінің қызметтік қаруы да болыпты. Ол тапанша осы оңтүстік Қазақстан облысының қорықтарының бірінде қорықшы болып қызмет атқаратын қорықшыға белгіленген тапанша екені анықталды. Қазіргі таңда ол азаматқа салақтық бойынша қылмыстық іс қозғалды және ол қызмет орнынан босатылған. Осы тапаншаны табу және тәркілеу бойынша бірқатар іздестіру шаралары жүргізілді. Соның нәтижесінде 93 жылы туылған Шымкент қаласының тұрғыны ұсталып, содан Байкал тапаншасы тәркіленіп алынды. Қазіргі таңда қылмыстық топтың мүшелері қамауда жатыр. Олардың өзге де көлік ұрлықтарына қатысы тексерілу үстінде, ал көліктер заңды иелеріне қайтарылып, тергеу амалдары жалғасуда. Шымкент қалалық ішкі істер басқармасының жол патрульдік полициясының қызметкерлері түнгі кезекшілік барысында иесіз көлікті анықтады. Opel маркалы автокөлік Абай саябағындағы Даңқ мемориалының жанында тұр. Алдымен тәртіп сақшылары көліктің иесін күтіп, біраз тұрады, дегенмен ешкім келген жоқ. Көліктің үстін жапқан қарға қарағанда осы жерде тұрғанына бірнеше күн болған секілді. Қалай болғанда да полиция қызметкерлері эвакуаторды шақырып, көлікті ақылы айып тұрағына алып кетті. Шымкентте түн ішінде 2 автокөлік өртенді. Түнгі сағат 01:53-те өрт сөндірушілерге суыт хабар түседі. Бәйдібек би көшесіндегі үйдің ауласында гараж өртеніп жатыр. Оқиға орнына 3 өрт техникасы мен 16 өрт сөндіруші шұғылаттанады. Олар келгенше аумағы 49 шаршы метр 2 гараждың ішінде тұрған Kia және SsangYong көліктері толығымен өртеніп кеткен. Тізі жаудың беті 2 сағатта қайтарылып, 4 сағаттан кейін толық сөндірілді. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ.